Армысыз көрермен, Атамекен бизнес арнасының эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары сіздермен бірге мен Ернар Тайжан ендеше бастайық. Коперникус ғалымдар бақылау тарихында өткен ай әлемдегі ең ыстық қазан болғанын, қазан айындағы температура 1800 жылдардың аяғындағы орташа деңгейден 1,7 градусқа жылы болғанын анықтады. Қазба отындарын жағу және табиғатты жою арқылы адамдар атмосфераға жылу ұстағыш газ шығарады. Олар өнеркәсіптік революциядан кейін планетаның температурасын 1,2 градусқа арттырды. Ғалымдардың пікірінше, 2023 жылдың қазан айындағы жаһандық температура аномалиясы деректер жинағындағы кез келген айдың екінші ең жоғарғы көрсеткіші болды. Климатолог Фридрих Оттоның сөзінше, рекордтық ыстық жылды бастан өткеріп жатқанымыз адам баласының рекордтық қасіретін білдіреді. Осы жылы ішіндегі экстремалды температурамен күшейе түскен қатты ыстық толқындар мен құрғақшылық мыңдаған адамның өліміне, тіршілік ету құралдарынан айырылуға және халықтың қоныс аударуына әкеп соқтырды. Дәл осы рекордтың маңызы бар. 8 жыл бұрын Парижде өткен саммитте әлем көшбасшылары ғаламшарды 1,5 градусқа жылынуын ғасырдың соңына дейін тоқтатуға тырысамыз деп уәде берген. Дегенмен қазіргі саясат ғалымшарды шамамен 2,4 градусқа жылытады. Чандраян 3 миссиясының ай бетіне сәтті қондырған үнді ғарыш зерттеушілері өздеріне жаңа мақсат қойды. Мәселен, келесі айда жоспарланған экспедиция аясында үнділік мамандар ай бетінен топырақ үлгілерін алып жерге жеткізуге ниетті. Бұл күрделі жобаның алғашқы қадамы, үлгілерді жинау үшін қону моделімен ай роверін ай бетіне жеткізуге болады. Чандраян 4 миссиясының екінші ғарыш кемесі айдың орбитасына тағы 2 модульді жеткізеді. Үлгілерді жинағаннан кейін осы құрылғылардың бірі оларды ай бетінен алып орбитаға шығарады. Екіншісі оларда жерге тасымалдаумен айналысады. AMD өткен жылдың соңына қарай X86 үлгісіндегі процессорлардың жаһандық нарығының 30%-дан астамын басып алып, Intel-ге осы салада айтарлықтай бәсекелестік туғызып жатыр. Бір қызығы, бұл компьютерлер мен ноутбуктерге сұраныстың күрт төмендеуі тұсында орын алды. Mercury Research аналитикалық компаниясының соңғы есебіне сәйкес, AMD компаниясының X86 процессорларын жеткізудегі 2023 жылғы үлесі 29,6%, сәйкесінше Intel нарықтың 70,4%-ын иемденеді. Бір жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырсақ, ол кезде Intel компаниясы нарықтың 76,7%-ына ие еді. Бір жыл ішінде 7%-ды жоғалтуы сарапшылардың пікірінше дабыл қағатын жағдай. Intel-дағы қысқартулар, чипке деген сұраныстың төмендеуі, логистикалық жеткізілім мәселелері биылғы жылы да бұл статистикаға айтарлықтай өзгеріс әкелетіні анық. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде кездескенше аман сау болайық.